Қазақстанда өтел алым енгізілгеніне 10 жыл болды. Сол кезде мемлекет екі үлкен мақсат қойған еді. Біріншісі отандық автоөндірісті қорғау, екіншісі елдегі көлік паркін жаңарту. Кейін тағы бір уәде айтылды. Уақыт өте келе көлік бағасы арзандайды делінді. Ал 10 жылдан кейін сұрақ туындайды. Бұл мақсаттар орындалды ма? Ресми сандарға қарап көрейік. Алдымен ең қарапайым нәрседен бастайық. Көліктің бағасы. 10 жыл бұрын Қазақстанға әкелінген бір жеңіл көліктің орташа бағасы шамамен 3,8 миллион теңге болған. Бүгінде сол импорт көліктің орташа бағасы 7 миллион теңгеден астам. Яғни импорт көліктің бағасы шамамен 2 есеге жуық қымбаттаған. Ал Қазақстанда құрастырылған көліктер ше? 10 жыл бұрын отандық көліктің өндіріс құны 6,5 миллион теңге шамасында болған. Қазір ол 14 миллион теңгеден асады. Яғни өндірістің өзіндік құны да 2 еседен астам өскен. Бірақ ең қызығы көлік салондарындағы баға. 2015 жылы жаңа көліктің орташа бағасы шамамен 2 миллион теңге еді. Ал қазір жаңа көлік сатып алу үшін 9 миллион теңгеден астам ақша керек. Яғни 10 жылда көлік бағасы 4,5 есеге жуық қымбаттаған. Бұл нені білдіреді? Осы кезеңдегі жалпы инфляция шамамен 2,5 есеге өскен. Демек, көлік бағасы инфляциядан әлдеқайда жылдам қымбаттаған. Енді тағы бір маңызды сұрақ. Осы 10 жылда орташа табысты қазақстандық үшін көлік қолжетімді болды ма? 2015 жылы елдегі орташа айлық шамамен 126 мың теңге еді. Сол кезде жаңа көлік алу үшін 15 айлық табыс жеткілікті болған. Ал қазірше орташа жалақы шамамен 430 мың теңгеге жақында, бірақ жаңа көлік бағасы 9 миллион теңгеден асады. Сондықтан бүгінгі күні орташа табыс бар адамдарға көлік алу үшін 22-23 айлық табыс қажет. Яғни көлік қолжетімді бола түсті деу қиын. Ал енді өтел алымның негізгі мақсатына келейік. Қазақстан көлік өндіруші елге айналды ма? 10 жыл бұрын елде 12 мыңнан сәл астам көлік жасалған, ал импорт көлемі 27 мыңнан асқан. Яғни бастапқы нарықтың шамамен 84% импорт болған. Қазір жағдай өзгерген. Отандық өндіріс 150 мыңнан астам көлікке жетті. Ал импорт шамамен 230 мың көлік. Соның арқасында отандық өндірістің үлесі 16%-дан 40%-дан астам деңгейге көтерілді. Яғни Қазақстанда көлік құрастыру айтарлықтай өскені рас. Бірақ тағы бір маңызды жайт бар. Өндіріс өссе де көптеген негізгі бөлшектер әлі де сырттан әкелінеді. Мысалы, соңғы 10 жылда автокомпоненттердің импорты шамамен 6 есе артқан. Бұл саланың импортқа тәуелділігі әлі де жоғары екенін көрсетеді. Тағы бір сұрақ, елдегі көліктер жасарды ма? 10 жыл бұрын Қазақстандағы көліктердің шамамен 58%-ы 10 жылдан ескі еді. Бүгінде автопарк ұлғайды, бірақ ескі көліктердің үлесі 67%-ға дейін жетті. Яғни елдегі көліктердің жасы керісінше ұлғайған. Орташа жас шамамен 11 жылдан 14 жылдан асқан деңгейге өсті. Ал өтел алымның өзі қанша ақша келді? Соңғы бірнеше жылда осы төлем арқылы 1 триллион теңгеден астам қаржы жиналған. Бұл ақшаның үлкен бөлігі өндірісті қолдауға және өнеркәсіп жобаларын қаржыландыруға бағытталған. Ал көлік қалдықтарын жинау мен қайта өңдеуге өте аз үлес жұмсалған. Сонымен 10 жылдық саясаттың нәтижесі қандай? Бір жағынан Қазақстанда автоөндіріс айтарлықтай өсті. Жұмыс орындары көбейді, жалақы да бірнеше есе артты. Бірақ екінші жағынан көлік бағасы өте қатты қымбаттады. Автопарк жасарған жоқ, ал көліктің қолжетімділігі жақсарды деу қиын. Яғни өтел алым өндірісті өсірді, бірақ қарапайым адам үшін көлік мәселесін толық шеше алды деу әлі ерте.